Армыстар, құрметті көрмен, тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары сіздермен Сағыныш Абыкей. Соңғы күндері үлкен алаңдаушылық туғызып отырған менингокок инфекциясына қатысты жағдайды тексеру үшін Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов Алматыға ұшып келді. Әуежайдан түсе салған бетте ат басын талғарға бұрған Елжан Амантайұлы қаладағы орталық аурухананың жай-күйімен танысып, науқастардың қал-жағдайын білді. Соңғы екі күнде талғар қаласында 300-ге жуық адам жедел жәрдем шақыртқан. Солардың ішінде тек 30-ы ғана ауруханаға жеткізілген екен. Осы тұста министр аурухана қызметкерлеріне қатаң ескертулер айтып, нақты тапсырмалар жүктеді. Министр менингит жұқтырып қайтыс болған 5 жасар бала мен 19 жастағы қыздың өліміне қатысты мәселе бойынша қазіргі таңда денсаулық сақтау комитеті сараптама жүргізіп жатқанын жеткізді. Және кінәлілердің барлығы заң бойынша жауапқа тартылатынын ескертті. Бұрын жағдайда тек қана газет болған, одан кейін газет пен телевидение болған, одан кейін интернет порталдар, қазір әлеуметтік жүйелер, Facebook, Twitter, сонымен әрине халыққа қазір ақпарат көп, көп жағдайда дұрыс түсінбейді, енді әрине арнайы мамандық білім болмағаннан кейін тікелей осындай жағдайда сіздерді мазалайды, енді соған біз түсінеміз. Қазір күндерде дұрыстап жұмыстарымды ұйымдастырып, осы мамандарды қолдап, бүкіл мүмкіндікше осы жерде мен көріп отырмын, бүкіл мүмкіндіктер бар. Денсаулық сақтау министрлігі менингитпен сырқаттану мәселелеріне байланысты азаматтардың тұрғылықты жері бойынша жүгіну үшін республикалық және облыстық колл орталықтар ашты. Онда тәулік бойы инфекционист дәрігерлер және эпидемиологтар жұмыс істейтін болады. Олар тұрғындардың барлық сұрақтарына жауап береді және менингитті алдын алу бойынша кеңес береді. Қазақстанда шетелдік инвесторлар үшін жаңа мүмкіндіктер ашылып жатыр. Өзара байланыстың жемісі де тәтті. Бүгін Елордада өтетін Қазақстан Республикасы президенті жанындағы шетелдік инвесторлар кеңесінің жалпы отырысында бұл тақырып кеңінен қозғалатын болады. 31-ші рет ұйымдастырылатын шараға 300-ге тарта қазақстандық және шетелдік мамандар қатысуға ниет білдірген. Жеделдетілген жаңғыру айдарын алған ауқымды шара халықаралық компания өкілдерінің басын қосады. Жалпы соңғы 12 жыл ішінде елімізге 264 миллиард доллар шетелдік инвестиция тартылды. Бұл туралы инвестициялар комитетінің төрағасы Ерлан Қайыров мәлімдеді. Оның айтуынша, былтыр экономикаға құйылған әрбір 4-ші доллар өңдеу өнеркәсібі секторына тиесілі. Егер 2009 жылы оның үлесі 8,3%-ді құраса, қазір бұл көрсеткіш 25%-ға жетіп отыр. Глава государства поставил задачу. Мемлекет басшысы бізге экономиканы әр тараптандыруды тапсырған болатын. Индустрияландыру бағдарламасының жүзеге асуы өңдеу өнеркәсібі саласына тартылатын инвестиция көлемін бір шамарт тұруға мүмкіндік туғызды. Қазір Нидерланды, АҚШ, Франция, Швейцария, Ресей, Қытай елдері біздің нарыққа үлкен қызығушылық танытып отыр. Шанхай ынтымақтастық ұйымы қауіпсіздік пен тұрақтылық сақтауда үлкен нәтижелерге қол жеткізді. Үш қатер – терроризм, сепаратизм және экстремизмге бірлесіп қарсы тұру аймақтағы тыныштықты қамтамасыз етеді. Бас хатшы Рашид Алимовтың айтуынша 2013-2017 жылдары құзырлы органдар 600-ден астам террорлық әрекеттің алдын алып, лаңкестер дайындалатын 500-ге жуық базаның көзін құртты. Биыл Қытайдың Циндао қаласында өтетін мемлекет басшыларының саммитінде де қауіпсіздік мәселесі басты назарда болады, дейді Еуропа және Евразияны зерттеу институтының директоры Лю Хуацин. Саммитте барлық саланы қамтитын бас аяғы 20-ға жуық құжатқа қол қойылады деп жоспарланып отыр. Құрамы кеңейгеннен кейін алғаш рет бас қосатын ұйымы жаңа кезеңге аяқ басады деген сөз. Шанхай ынтымақтастық ұйымы құрылғаннан бері үш бағытты басты назарда ұстап келеді. Ол ең бастысы өңірлік қауіпсіздік, экономикалық әріптестік және мәдени байланыс. Әрине Шанхай ынтымақтастық ұйымының халықаралық деңгейдегі ықпалын арттыру мәселелерде назардан тыс қалмайды. Сауд Арабиясында алғаш рет әйел адамдарға көлік жүргізу куәлігі беріле бастады. Бұл туралы Арабиан бизнес агенттігі хабарлады. Бұл елде әйелдерге көлік айдауға тыйым салатын заң 24-ші маусымда күшін жояды. Былтыр 42 айында Сауд Арабиясының королі Салман бет Абдель Азиз Аль Сауд әйелдерінің көлік жүргізуіне алғаш рет рұқсат берген еді. Жаңа ережені елдің ішкі істер, қаржы, халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік даму министрліктерінің өкілдерінен құрған комиссия әзірлеген. Айта кету керек, Сауд Арабиясы әлем бойынша елдердің темір тұлпарды тізгіндеуіне тыйым салған жалғыз мемлекет болатын.
Алматы облысында ауыл шаруашылық дақылдары егілетін алқаптардың көлемі биыл 953 мың гектарға жетті. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 5,5 мың гектарға көп. Мамандардың айтуынша, егіндік жерлердің көбеюіне бос жатқан алқаптардың айналымға қосылуы мен ирригациялық жүйелердің қалыпқа келтірілуі септігін тигізген. 2020 жылға дейін аймақта тағы да 126 мың гектар жерді игеру жоспарланып отыр. У нас увеличение идет. Бізде қант қызылшасына деген қызығушылық артуда. Сондықтан бұл оған бөлінген егістік көлемі 2000 гектарға артты. Жүгер алқаптары 1300 гектарға ұлғайды. Келесі жылы бос жатқан жерлерді пайдалану бағдарламасы бойынша 10000 гектар жер айналымға қосылады. Ал Шығыс Қазақстан облысының Бородулиха ауданында көктемгі егіс науқаны аяқталып, шаруашылықтар ерекше мереке өткізді. Туған жер бағдарламасына қолдау ретінде өткізілген шарада Ұлы Дала елінің елордасы атты концерт ұйымдастырып, ұлттық ойындар насихатталды. Ауылдың іскер азаматтары осы жиында игі бастама көтеріп, қайырымдық қорын құрды. Оған түскен 300 мың теңгеге жуық қаражат тұрмысы төмен отбасылар мен науқас балалардың еміне аударылады. Маңғыстаулық табиғат қорғау полицейлері қарақұйрық аулаған браконьерді қолға түсірді. 3 маусым күні күндізгі бір шамасында Жетібай Шетпе жолында келе жатқан жапондық көлік тоқтатылады. Жүк салғышынан 3 қапқа бөлшектелген 29 келі қарақұйрық пен қоян еті табылған. Сонымен қатар аңшы мылтығы, дүрбі мен жарық ұлғайтқыш құралы тәркіленіп алынды. Nissan маркалы жүрдек машинаны тізгіндеген адамның Ақтауда тұратыны белгілі болды. Қазір осы іске қатысты тергеу жүріп жатыр. Этот факт у нас за этот год является первым. Бұл аулауға тыйым салынған дала түлігіне қатысты алғашқы қылмыстық дерек. Заңсыз аңшылық бабымен Қарақия аудандық бірыңғай сот алды тергеу тізіліміне енгізілді. Күдіктіден ешқайда кетпеу туралы тілхат алынды. Астанада жас қылғалам шеберлерінің туындылары ел назарына ұсынылды. Суретшілердің еңбектері елбасы кітапханасында бейбітшілік және мейірімділік симфониясы көрмесінде көрсетілуде. Оны қор филиалдары студенттері мен балалар үйі тәрбиеленушілері салған. Нәтижесінде 3-18 жас аралығындағы балалардың 150 жұмысы таңдалды. Ал көрмеге бас аяғы 400-ден астам жұмыс ұсынылған болатын. Олар кескіндеме, коллаж, мозаика, шыныға жазу секілді түрлі аралас, көркем және қолданбалы техникаларда бейнеленген. Жас суретшілердің айтуынша шығармашылық жұмыстары олардың ішкі жан дүниесін бас қаламыз Астанаға деген мақтаныш сезімін суреттейді. Айта кетейік, аталмыш көрме тамыз айының 12-сіне дейін жалғасады. Мен бұл суретті 3 күн бойы салған шығармын. Онда махаббатты, әршінайлықты бейнелегін келді. Жалпы өзім сурет салуды 5 жасымнан бастадым. Бұл жерде туындыларына көрсетілгеніне қуаныштымын. Барлық қатысушыларға тілерім осындай іс-шараларда еңбектері жемісті бола берсін. Күзде басталатын ұлттар кубогына дайындалып жатқан Қазақстан құрама командасы Әзербайжан футболшыларымен кездесіп, 3-0 есебімен жеңіске жетті. Станимир Стагилов баптағы алып ері түлеп сала берген қазақстандық аяқ допшылар қазір кез келген қарсыластың алпысын құратын дәрежеде. Астана аренада өткен матчта да алаң иелері бойынша сауатты ойнады. Тіпті бірінші таймның өзінде барлық мәселені шешіп алды. Роман Мұртазаев пен Сержан Мұжықов бір-бір голдан соғып, Қазақстан құрамасы 2 доп ұзап шықты. Үзірістен кейін Бақтияр Зайнуддинов бергендік танытып, Стаилов шәкірттері өз мықтылықтарын паш етті. Ендігі кездесу 42 айында өтеді. Ұлттар лигасындағы алғашқы қарсылас Грузия. Олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов кәсіби бокстағы 2-ші жекпе-жегін өткізеді. Кездесу бүгін 6 маусым күні Лондон қаласындағы Йорк-Холл орталығында болады. Бастапқыда қазақстандық боксшының қарсыласы венгриялық Габор Горбич болады деп жоспарланған еді. Ол жаттығу кезінде жарақат алып, шаршалаңға шыға алмайтын болды. Осылайша Елеусіновтің келесі қарсыласы Венгрияның басқа бір боксшысы Золтан Забу атанды. Отандасымыздың кездесуін 6 маусымнан 7 маусымға қараған түні сағат 1:55-те хабар арнасынан тікелей эфирде тамашалай аласыздар. Әзірге ақпараттар легі осындай. Дәл қазір эфирге таңғы хабар ақпараттық танымдық бағдарламасы шығады. Жіберіп алмаңыздар. Келесі эфирде қайта жүздескенше.